Сәлеметсіздер ме балалар? Бүгінгі сабаққа қош келдіңіздер. Бүгін біз сіздермен 132-ші сабақ дыбыс және әріп тақырыбын өтеміз. 63-ші тапсырма мәтінді тыңда. Бала би қартайған шағында елінің игі жақсыларымен кеңесіп отырып, жерден ауыр не, судан терең не, оттан ыстық не, көктен биік не, деп сұраған екен. Бұған ешкім ауыз тұшырлықтай жауап бере алмапты. Сонда бала бидің өзі былай деген екен. Жерден ауыр дегенім ақыл білім, судан терең дегенім оқу ғылым, көктен биік дегенім тәкаппардың көңілі. Балалар, бұл шығарма шешендік шығармалары кітабынан алынған. Енді осыған байланысты берілген сұрақтарға жауап береміз. Тыңдаған мәтіннің негізгі тұстарын белгілеп ал, соған сүйеніп мазмұнын айт. Мәтіннің негізгі тұстары бала би, игі жақсылар, кеңесу, жерден ауыр, судан терең, жауап бере алмау, ақыл, білім, оқу, ғылым, адамның өмірі, тәкаппардың көңілі. Балалар, мінекей осы мәтіннің негізгі тұстарын пайдалана отырып, сіздер мәтіннің мазмұнын айтуға дайындалыңыздар. Келесі сұрақ, бала бидің сұрағына қалай жауап берер едіңіз? Дәлел келтіріп, өз ойыңды айтып көр. Сөйлеуіңде менің ойымша, меніңше сөздерін қолдан. Балалар, менің ойымша, жерден ауыр адамның мінезі, судан терең ой, оттан ыстық туған жер, көктен биік адамгершілік деп жауап беруге де болады. Себебі жақсы мінез салмақты, ой терең, туған жер қымбат, ал адамгершілік ең биік қасиет болып табылады. 64-ші жаттығу, дереккөздерді пайдаланып сұрақтарға жауап жаз. Шешендік өнер деген не? Балалар, шешендік өнер сөзді шебер қолдана білу, ойды әсерлі әрі көркем жеткізу қабілеті. Кімдерді би шешен дейміз? Би шешен деп, халықтың сөзін сөйлеп, әділ төрелік айтқан, тапқырлығы мен көркем сөйлеу арқылы танылған адамдарды айтамыз. Үшінші, би шешендер тапқырлықпен айтады, көркем тілмен жеткізеді дегенді қалай түсінесің? Бұл сөз би мен шешендердің ойын нақты, қысқа, әрі әсерлі түрде жеткізіп, тыңдаушыларды ойландыру қабілетін білдіреді. Төртінші сұрақ, сөйлеуші мәдениетіне не жатуы мүмкін? Балалар, сөйлеуші мәдениетіне сыпайылық, анық сөйлеу, тыңдаушыны құрметтеу, ойды түсінікті жеткізу және артық сөзден аулақ болу жатады. 65-ші жаттығу, әр сөзде неше дыбыс, неше әріп бар екенін айт. Балалар, мұхит сөзінде 5 әріп 5 дыбыс бар, саяхат сөзінде 6 әріп 7 дыбыс бар, болашақ сөзінде 7 әріп 7 дыбыс бар, сыйлық сөзінде 6 әріп 6 дыбыс бар, ирек сөзінде 4 әріп 4 дыбыс бар, қосаяқ сөзінде 6 әріп 7 дыбыс бар, ою сөзінде 2 әріп 3 дыбыс бар, шие сөзінде 3 әріп 3 дыбыс бар. Балалар, біз жазған нұсқамызға қарап, сіздер де өз нұсқаларыңызды салыстырып көрсеңіздер болады. 66-шы жаттығу, мәтелді түсініп оқы, жатқа жаз. Сәуір болса, күн күркірер, күн күркіресе, көк түркірер. Қарамен жазылған сөз тіркесінің айтылуы мен жазылуындағы айырмашылығын түсіндір дейді. Балалар, қарамен жазылған сөз, бұл жерде көк түркірер деген сөз, бұлның көк түркірер сөзінің жазылуында көк түркірер болып жазылады, ал айтылуында көк түркірер болып айтылады, 67-ші жаттығу, жаңылтпашты оқып жатқа айт. Анау құла ат екен, мынау ала құла ат екен. Қарамен жазылған сөз тіркестерінің аралығында айтылуында қандай өзгеріс болғанын бір-біріне түсіндіріңдер дейді. Балалар, бізде қарамен жазылған сөз ол құла ат және де ала құла ат деген сөздер, Бұл жерде құла ат деп айтқан кезде, құлат деп айтқан кезде бізде құла деген кездегі одан кейін ат деген кездегі екеуі бірігіп кетеді, құлат болып оқылады, айтылады, Ал мына ала құла ат дегенде де
солай ала құлады деп аның біреуі яғни қысқарып қалады. 68-ші жаттауға назар аударыңыздар. Сөздердің бастапқы әріптерін тауып оқы. Бастапқы әріптері біріншісіне с әрпін қойдық. Су, сылдыр, саяхат. Екінші т әрпін қойдық. Таза, табиғат, тұман. Үшінші б әрпін қойдық. Бала, бұлақ, бұлбұл. Төртіншіге қ әрпін қойдық. Қоян, қорғау, құстар. Балалар, тапқан сөздеріңді қатыстырып, жарнама құрап жазыңдар. Таза су денсаулығымыздың кепілі. Біздің табиғи таза суымыз ағзаны қажетті минералдармен байытады. Әрбір тамшысы сергітеді және шөлді қандырады. Экологиялық таза ыдыстағы суымызды кез келген жерде өзіңізбен бірге алып жүріңіз. Бізбен бірге денсаулығыңызды күтіңіз. Таза суды таңдаңыз. Мінекей балалар, біз суға осылай реклама, яғни жарнама жасадық. Сіздер өз нұсқаларыңызды жазсаңыздар болады. Сабағымыз осымен аяқталды. Келесі жаңа сабақта кездескенше сау саламатта болыңыздар. Каналымызға тіркеліп, қоңыраушаны басып кетіңіздер. Және де лайк баспаған болсаңыздар, лайктарыңызды басып, комментарий міндетті түрде жаза өтіңіздер. Жазылған комментарийға жауап беретін боламын. Сау болыңыздар.